Солнце Кореялық әскерелер Солнце Кореяның ұшырған жаңа ракетасын зерттеуде бірінші тамызда Солнце Корея қос снарядты ұшырғандығын растады. Кейін Солнце Кореяның барлау қызметі ракеты елдің шығы-шығалауындағы жартылай аралда ұшқандығын айтып берді. Қару 250 шақырымды бағындырып теңізге құлаған. Қазіргі таңда оңтүстік және американдық барлау қызметі ұшырылған ракеталар аз ғана шақырымды қамтитын баллистикалық құрылғыларға ұқсас екендігін айтып отыр. Солтүстік Кореялық бақта елдің лидері Ким Чен Ин ракетаның қалай ұшқандығын бақылады деп хабарлады. Ертеректе 25 шілдеде Солтүстік Корея аш шақырымды қамтитын тағы да екі ракетаны ұшырған болатын. Олар да шығыс шығалау Вонсан портынан жақын жерде әуеге көтерілген еді. АКШ президентінің ұлттық қауіпсіздік бойынша кеңесшісі Джонсон Болтон жақында ұшырылған ракеталар Ким Чен Иннің Дональд Трампқа берген уәдесіне қайшы келмейтіндігін мәлімдеді. Сондай-ақ олар континент аралық баллистикалық ракеталарды ұшырмайтындығын жеткізді. Алайда Болтон Солтүстік Корея жартылай аралды ядролық қарудан тазарту бойынша келіссөздерді бастауға құлықсыз екендігін атап өтті. Президенттің кеңесшісі келіссөздердің маңызды екендігін Біріккен ұлттар ұйымында да айтқан болатын. Біздер бір аптаның ішінде Солтүстік Кореяның екі рет баллистикалық ракеталарды ұшырғандығын білеміз. Корея жартылай аралын ядролық қарудан ада қылу үшін қайтадан келіссөздерді жүргізудің маңызды екендігін бас хатшы түсінсе дейміз. Осы уақытта Жапония ұлттық қауіпсіздікке қауіп төнбеді деп мәлімдеді. Елдің үкімет басшысы осы сауалды шешу үшін АКШ пен өзге елдермен қарым-қатынас орнатудың маңызды екендігін тағы да бір мәрте еске салды. Италияның үкіметі өткен аптада теңізде құтқарылған заңсыз мигранттарды жағалауға тоқтауына рұқсат берді. Кемеден Сицилиялық Аугусто портына 116 адамды түсірді. Босқындарды итальяндық жағалау қызметі құтқарды. Олар Ливиядан Еуропа жағалауына бет алған кеменің портында 135 адам болды. Кейін билік өкілдері жағаға тек кәмелет жасқа толмаған және науқашандарды қабылдауға келісті. Алайда қалған азаматтар Аугусто тұрған су көлігінде болды. Ертеректе Италияның ішкі істер министрі Мэттео Сальвинини, егер Еуропалық кеңес шұғыл түрде азаматтарды орналастыратын болса, босқындарды түсіреміз деп мәлімдеді. Нәтижесінде босқындарда Германия, Франция, Португалия, Ирландия мен Люксембург қабылдауға дайын еді. Өткен жылдың маусымында Италияның ішкі істер министрі аталмыш мемлекет енді босқындарды қабылдамайды және үкіметтік емес ұйымдардың кемелеріне итальяндық порттарға кіруіне рұқсат бермейміз деп хабарлаған еді. Еуропада басталған көші-қон тоқырауында босқындар Италия мен Грецияға көптеп табан тіреуде. Себебі оларды порттарда түсіріп жатады. Үш жылдың ішінде Италия баспана сұрап келген 650 мың адам қабылдапты. Жақында үндістандық Бихар штатында су тасқыннан өзге өңірге көшкен азаматтар біртіндеп үйлеріне оралуда. Бұл үйлердің қалғаны. Дарабханга округінде орналасқан баспаналардың басым көпшілігі қирап тіпті құлап қалған. Судың мөлшері біртіндеп төмендеуде. Алайда жергілікті тұрғындардың өмірі бұдан жақсармай отыр. Тек қана қайықпен жүзіп өтуге болады. Алайда бұдан да көптеген мәселе туындап отыр. Біздерде жүзуге арналған қайықтарымыз бар. Алайда тамыр танысы бар азаматтар су көліктерін тек қана жеке мақсатта қолдануға болады деп түсінеді. Барлық жағдайды ескертсек, қайық тек қана бір-екі рет қана қатынайды. Мал мүлкін аман сақтап қалған азаматтар үй жануарларына арналған азық түлікті таба алмай дал болуда. Үйім батып кетті, суда тұрмын, мал мүлкімді жолға қалдырып кеттім. Менің ештеңем қалмады, тіпті ас-ауқат дайындаудың өзі қиын. Ал бұл Үндістанның солтүстік шығысында орналасқан Ассам штаты. Өңірде су тасқынына байланысты азаматтар уақытша лагерде жан бағып отыр. Біздің тіпті әжетханамыз жоқ. Тамақ пен сумен мәселе туындауда. Алайда ешкім ауруға шалдығып жатқан жоқ. Дәрігерлер уақытылы келіп тексеріп жатыр. Биыл Үндістанның шығыс және солтүстік шығысында болған су тасқынынан 200-ден астам адам қайтыс болды. Зардап шеккен жандардың басым көпшілігі Бихар мен Ассам штатының тұрғындары.
Енді Қытайдың тұрғындары өздері Тайваньға барып саяхаттай алмайтын болды. Елдің коммунистік билігі 1 тамыздан бастап бір адамға саяхаттауға шектеу қойды. Олар аталмыш тыйымды Пекин мен Тайбэй арасындағы қиын қарым-қатынаспен түсіндіріп отыр. Алайда бұдан өзге ақпарат жоқ. Қытай Тайваньды Қытай Республикасының құрамындағы өзінің провинциясы деп есептейді. Халықаралық тұрғыда қарағанда аталмыш мемлекет жартылай демократиялық ел. 1 тамызға дейін Қытай Тайваньға бір адамға саяхаттау үшін алып қалалардың 47 тұрғын рұқсат берген. Олардың қатарында Пекин мен Шанхай да бар. Тайбэйдің тұрғындары бұл жаңалыққа байланысты түрлі пікірлерін ортаға салды. Тайвань енді туризмен ақшаны астабатын болды. Бұл Тайваньға көрсетілген бір қысым, себебі ақша жоқ кезде ештеңені жасау мүмкін емес. Менің ойымша, бұл Тайвань тұрғындары үшін маңызды мәселе емес. Бұл арқылы Қытай билігінің өз халқына деген қандай қарым-қатынасын көруге болады. Жергілікті тұрғындар қытайлық туристерге бағынышты. Қызмет көрсету саласында еңбектенетін жандар осы арқылы нәпақасын тауып отыр. Алайда тайвандықтардың басым көпшілігі қытайлық билікпен қарым-қатынас түбегейлі үзілсе де, оларға бәрібір секілді. Менің ойымша, экономикалық санкцияның бұл бір түрі. Бұл Тайваньның экономикасына қысым. Қазірдің өзінде қытайлық туристердің саны біртінде базайып бара жатыр. Бұл Тайваньның туризм саласына ықпал етпей қоймайды. Енді қытайлықтар Тайваньға тек туристік топтардың құрамында болып аралай алады. Бұл Исландияның астанасы Рейкьявик қаласының шетінде орналасқан елді мекендердің біріндегі жазғы дүйсенбілік кеш. Бұл Тьорнин жастар орталығы, мұнда әркімге айналысатын іс табылады. Мектептен кейінгі бағдарламалардың болғаны жақсы. Мәселен, жастар орталығы ол жақта сүйікті ісіңмен айналысуға болады. Иә, әйтпесе ішің пысады. Ал мұнда айналысатын іс табылады. Бір сөзбен қолың босамайды. Жасөспірімдерді қызметкерлер бақылайды. Мұндай орталықтарды қала билігі құрады. Олар жыл сайын қала тұрғындары құны 500 доллар тұратын ваучерлер таратады. Соның көмегімен кіру ақысы төленеді. Спорт пен өзге үйірмелер балаларды ішімдік пен темекіден қорғайды. Кейбір балалар ішімдіктің дәмін татып үйреніп жүрміз деген еді. Әзірше ешкім әуестеніп жүрген жоқ. Олар өздерінің беделдерін көрсету үшін солай дейді. Дегенмен, мұндай жағдай Исландияда бұрын болмаған еді. 1999 жылы 16 жастағы жасөспірімдердің 56% ішімдік ішетін. Соңғы жылдары бұл көрсеткіш 35%-ға төмендеген. Суға құлап кеткен досымды құтқарғаным есімде, ал басқа жеткіншек дәл полиция учаскесінің жанында ішімдік қолданатын. Сол кездерде мұндай жағдай үйреншікті көрінетін. Ал бүгінгі заманның балалары үшін бұл сенсация болар еді. Орталықтардан бөлек жағдайды жақсартуда коменданттық сағаттың септігі мол болды. Оны 16 жасқа дейінгі балаларға қатысты қолданады. Егер олардың жасы 12-ден асса, жазғы мезгілде олар үйлеріне түнгі 12-ге дейін, ал қысқы мезгілде кешкі сағат 10-ға дейін қайтулары тиіс. 12 жасқа дейінгі балалар жазғы мезгілде кешкі 10, ал қысқы мезгілде кешкі 8-де үйлерінде отырулары қажет. Аталмыш ережелердің орындалуын ата-аналар патрулі қадағалайды. Олардың қатарына ену ерікті түрде жүргізіледі, ал балалары мектепке баратын ата-аналар үшін бұл міндетті іске айналды. Біз әр апта сайын жұма мен сенбі күндері шығамыз, аумақты шарлаймыз. Егер балаларды кездестірсек, уақыттың кеш екенін және үйлеріне баруын ескертеміз сыпайы түрде. Сарапшылардың сөзінше, исландиялық үлгі табысты болып табылады. Ол балаларға тыйымдар туралы ескерте бермей, мүмкіндіктер беруді қарастырады. Әрине, жазғы мезгілде балаларды үйге кіргізу оңайға соқпасы анық. Дегенмен, аязды қыс мезгілінде олардың өздері ақ коменданттық сағат шарттарын қолдануға ниет білдіреді. Оңтүстік Африкадағы Йоханнесбургтың өрістерінің бірінде жайылып жүрген мына сиырлар бір қарағанда қарапайым болып көрінуі мүмкін. Дегенмен, дәл осы сиырлар жергілікті және шетел инвесторларының қызығушылықтарын туғызған. Оңтүстік Африка Республикасының мүйізді ірі қаралары телефонға арналған бірегей қосымшаға іліккен. Ол арқылы сиырға үлескер болуға болады. Концепция краудфарминг деп аталады. Бұл ферма 26 сиырдан бастаған. Адамдар 2000 жануарға инвестиция құйған. Кейбір салымшыларда 25 сиыр бар болса, қайсыбіреулері бір жануардың бір бөлігіне ие. Мәселен, бір сиырға 20 инвестор үлескер болып келеді. Бұл өсім бізді халықаралық компания деңгейіне көтерді. Оған әлемнің кез келген түкпірінен инвестиция құюға болады.
Бағалар бұзаудың бір бөлігіне 40 доллардан басталады. Ал буаз сыйыр құны 1300 долларды құрауы мүмкін. Қосымша арқылы 12 айдың ішінде табыстың 14% алуға болады. Сарапшылардың пікірінше, осындай алаңдар мал шаруашылығы саласына жастарды тартуға септігін тегізуде. Бұл алаңда олар бірігіп тағам өнеркәсібіне үлестерін қосады. Сыйырлар дерттер мен өлімнен сақтандырылған, алайда табы сыйыр етінің әлемдік бағаларына байланысты. Жоба 2015 жылы іске қосылған. Бүгінде қосымшаның инвесторларының 10% Африканың өзге елдерінің тұрғындарынан құралады. Салтанатта өнің сүйемелдеуімен әскери тікұшақ Йорданиядағы Акаба қаласының шығанағының түбіне сүңгуде. Сол бағытта танктер, жедел жәрдем көліктері мен басқа да техникалар жүруде. Барлығы 19 дана. Бұл көліктердің барлығы дайверлерге арналған жерасты мұражайының жәдігерлері атанды. Керемет идея, ол туристерді көптеп қызықтыратын болды. Бізде бұдан былай дайвинг арналған 23 нысан бар. Соның ішінде 1,5 жыл бұрын суға батып кеткен ұшақ та бар. Көліктердің жартысы су астына 15-20 метрге орнатылды, ал кейбір жәдігерлер одан да терең жатыр. Бұл мұражай жайлы біле салысымен әсіресе Акаба тұрғындары бетперделерін алып керемет көріністі бақылауға келеді. Жорда мұндай түрлі түсті балықтар пайда болады. Жерасты жәдігерлері теңізді мекен етушілер үшін де баспана болмақ. Мұна әскери көліктер, маржандар мен өзге де теңіз тұрғындары үшін қауіпсіз баспана болмақ. Олар мұнда тұрып көбеймек. Сонымен қатар мұна техника да маржандарға толы болмақ. Меніңше келер жылы мұнда су астының керемет көрінісін бақылай алатын боламыз. Акаба – Йорданияның жалғыз теңіз курорты. Шетелдік саяхатшылар үшін елдегі шетел валютасының көздерінің бірі. Йорданияның жалпы ішкі өнімінің 10% туризм саласына тиесілі. Прагадағы түнгі клубтардың бірінде қонақтар коктейль алу үшін кезекке тұруға мәжбүр емес. 2 жыл бұрын 5 қабатты музыкалық клуб робот-диджей алған болатын. Бұдан былай оларда роботтандырылған бармен пайда болды. Идея ғимараттың менеджеріне тиесілі. Лас-Вегастан келген соң осындай роботтандырылған жоба жасақта үшін 1,5 жыл қажет болды. Тапсырыстарды бардың жанындағы планшеттер арқылы жасайды. Әзірше мәзірде 16 коктейль бар, алайда болашақта оны 50-ге дейін кеңейту жоспарда бар. Бұл робот күрделі сусындарды да әзірлей алады. Мәселен, мохито. Робот лаймдарды тіліп, қант қосып, тұзды өтіп барлығына араластыра алады. Бір сағаттың ішінде робот 80 тапсырыс жасайды. Өте ұнайды, бұған дейін мұндайды көрмеппін. Бастапқыда мұның не екенін түсінбедім. Дәмі тілі үйреді. Коктейль әзірлеу мезетін бақылау өте қызық, дәмді, маған ұнады. Меймандардың бұдан былай оларға сусында азырақ құяды ма деп алаңдауына жол жоқ. Робот барлығын дәлдікпен әзірлеуге бейімделген.